Қыс. Ақ киімді денелі ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті-басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңды алды. Боран да бұрқ-сұрқ етіп бұлтанғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолын үскірік аяз шалды. Жидемен тоң қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығының құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр. Малшыларым, қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер. Ұйқы өлтірмес, қайрат қыл, бұзға малды. Ит жегенше Қондыбай қанай жесін. Құр жібер мына ант ұрған кәрі шалды.